енді дәл қазір 6 қазанда өткен республикалық референдумдағы дауыс берудің алдын ала нәтижелері жарияланды. Орталық референдум комиссиясының брифингін тікелей эфирде тамашалайық. Құрметті брифингке қатысушылар, республикалық референдумда дауыс беру қорытындыларын орталық референдум комиссиясы, аумақтық референдум комиссиялары ұсынған дауыс беру нәтижелерінің негізінде белгілейді. Ағымдағы жылдың 7 қазанындағы таңғы сағат 8:00-дегі жағдай бойынша еліміздің барлық өңірлеріндегі және шетелдегі 10323 референдум учаскесінде дауыстарды санау аяқталды. Кеше орталық референдум комиссиясы күні бойы өзекті онлайн режимде өңірлердің жедел деректері негізінде қазақстандықтарды азаматтардың дауыс беруге қатысуының ағымдағы жай күйі туралы хабардар етіп отырды. 9 брифинг өткізілді. Барлық ақпарат мүмкіндігінше жылдам ұсынылды. Бүгін таңертең аумақтық референдум комиссиялары дауыс беру нәтижелері туралы хаттамалардың электрондық көшірмелерін ұсынды. Облыстық Астана, Алматы, Шымкент қалаларының комиссияларынан алынған жедел деректердің негізінде орталық референдум комиссиясы республикалық референдумда дауыс берудің алдын ала қорытындыларын шығарды. Оларды жария етуге рұқсат етіңіздер, экранға шығаруды сұраймын. Сонымен референдумға қатысуға құқығы бар Қазақстан Республикасы азаматтарының жалпы саны 12.284.487 адамды құрады. Дауыс беруге қатысқан азаматтардың саны 7.820.204 адамды, немесе референдумға қатысуға құқығы бар азаматтар санының 63.66% құрады. Қазақстанда атом электр станциясын салу туралы референдумға қойылған мәселенің оң шешімін жақтап дауыс берген азаматтардың саны еліміздің барлық өңірлерінде дауыс беруге қатысқандардың 71.12%, немесе 5.561.937 адамды құрады. Қазақстанда атом электростанциясын салу туралы референдумға қойылған мәселеге қарсы дауыс берген азаматтардың саны дауыс беруге қатысқандардың ішінен 2.045.271 адам. Жауаптардың екі нұсқанында таңдалған, яғни жарамды деп танылған, бірақ дауыстарды санау кезінде есепке алынбайтын бюллетендердің саны 82.724 бюллетенді құрады. Белгіленген үлгідегі дауыс бергендердің ерік білдіруін айқындау мүмкін емес және жарамсыз деп танылған бюллетендердің саны 130.267 бюллетенді құрады. Республикалық референдум туралы Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы конституциялық заңдарда сәйкес аумақтық референдум комиссиялары дауыстар саналғаннан кейін 2 күн ішінде әрбір өңір бойынша хаттамалардың түп нұсқаларын жеткізуі тиіс. Республикалық референдумның қорытындылары орталық референдум комиссиясының отырысында белгіленеді. Оны өткізу күні мен уақыты қосымша хабарланатын болады. Уважаемые участники брифинга. Итоги голосования на республиканском. Құрметті көрермен, сіздер орталық референдум комиссиясының дауыс беру бойынша алдын ала нәтижелерін тыңдадыңыздар.